Қала орталығындағы әнші-композитор Батырхан Шүкенов атындағы саябақта сенбілік өтті. Тазалыққа жұмылған әншінің туған туыстары мен қала тұрғындары айналаны қоқыстан тазартып, талдарды балақтау жұмыстарын жүргізді. Батырхан Шүкенов саябағындағы жасыл желек жанға сая. Тынымсыз тіршіліктен шаршаған тұрғындар бір мезгіл саябаққа келіп, таза ауамен тыныстауда. Ерекшелігі сол, демалушылар үшін табиғи талантымен талайды таңдайға қызған Батырхан Шүкеновтің туындылары үнемі қосылып тұрады. Үлкен кісілерге де көп келіп демалып отырады, бұнда адамсыз болмайды негізі. Көп келеді. Я демалыста боламыз, балдарымызды келіп ойнатамыз. Ішіне басқа да осы спорт нелерін қойылса деп ойлаймыз. Жаздың күндері вообще балда бұл тола болады, әр уақытта да болады тола. Постоянно Шүкеновтің музыкасын тыңдаймыз осы жерден. Азанғы уақытта да музыкасын қойып, қыздар келіп, зарядка жасаймыз. Пенсионерлер, мен сияқты зейнеткерлер кісілер келіп, музыкасын тыңдап, осы жерде зарядка жасаймыз. Сағат 5-тен 6-тан бастап келеміз. Саябақты күтіп ұстау жұмысына екі маман бекітілген. Соның бірі Анар Нәсенова. 6 жылдан аса уақыттан бері саябақтың ішін таң атқаннан қас қарайғанға дейін қоқыстан тазартып келеді. Мынаның ішін таза ұстағаннан кейін адамдардың қалыптасуында мен қанша таза ұстасам, олар да жаңағы неге тастап, қоқыс ящигіне тастап, сондай мәдениеттілігі жақсы болып келатыр. Жазда мысалға су ағып жатады арықтардан, іші салқындау болады, анандай көшеде шақшиып күн шығып тұрған жоқ мысалға дегенде ғой. Орманның ішінде жүргендей сондай сияқты ғой енді. Жылда көктем келісімен әншінің туған туыстары тал отырғызып, саябаққа тазалық жұмысын жүргізуді дағдыға айналдырған. Биыл да бұл үрдіс жалғасын тауып, көпшілік айналаны күл қоқыстан тазартты. Қала тұрғындары осы жерге демалуға келеді, балдармен келеді, жақсы ұйымдастырылған парк, сондықтан әлмен қарайда қызметі ұзақ болу үшін біздің тұрғындардың денсаулығына, демалуына жағдай жасау бәріміз тек қана акиматқа қарамай, тек қана зеленхозға қарамай, өзіміз де қолымыздан келгенше сол жұмыстарға атсалысуымыз керек. Ауаны тазартуына әрқайсымыз қызмет жасауымыз керек қолымыздан келгенше. Сондықтан әр көп қабаттық үй болсын, жеке құра болсын, қай жерде де біз сол әдемілікпен бірге денсаулыққа пайдалы жұмыстарды ұйымдастыруымыз керек, қатысуымыз керек. Осындай көгалдандыру жұмыстарын талдар көп жылда бізде қалыптасқан. Ағайындар былтырлар қанша мына қылқан жапырақты ағаш егілді, басқа да декоративтік талдар біраз егілді. Тал еккеннен басқа күзде көктемде осындай жаңа тазалау жұмыстарын ұйымдастырамыз ағайындар. Қала тұрғындары сондай ақ талдарды балықтау жұмыстарын жүргізіп тазалықшыларға қолғабыс көрсетті. Елдос Асан, Айбек Қаржаубай, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.